Қайырлы күн достар. Орысша оңай каналына хош келдіңіздер. Бүгін біз сиыр, корова туралы мақал-мәтелдермен танысатын боламыз. Корову доят за теленка. Сиырды бұзауы үшін сауады. Добрая корова двумя сосками кормит. Жақсы сиыр екі желінімен асырайды. Кто корову любит, тот и ухаживает за ней. Сиырды жақсы көрген адам оған күтім жасайды. У кого корова есть, тот и молоко пьет. Сиыры бар, сүт ішеді. Из плохой коровы хорошего молока не дождешься. Жаман сиырдан жақсы сүт шықпайды. Корова сытой бывает не от длинных рогов, а от хорошего корма. Сиыр ұзын мүйізінен емес, жақсы жем шөптен тояды. Старую корову не гонят со двора. Кәрі сиырды қорадан қумайды. Не будет у ленивого коровы, а будет просто корыто. Жалқауда сиыр емес, бос астау ғана болады. Корова без хвоста муха заест. Құйрықсыз сиырды шыбын жейді. Корову гладят по шерсти, а человека добрым словом. Сиырды жүнінен, адамды жылы сөзбен танисың. Хорошая корова и в плохом дворе молоко дает. Жақсы сиыр жаман қорада да сүт береді. Корову берегут, молоко пьют. Сиырды күткен сүт ішеді. Ал құрметті достар, осы мақал-мәтелдерді жазып жаттап алыңыздар.